Ерейментауда 17 мұнарадан тұратын тағы бір жел электр станциясы іске қосылды. Қуаттылығы 30 мегаватт, жоба құны 7 миллиард теңге. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, жаңа нысаннан жергілікті бюджетке 250-300 миллион теңге табыс түседі. Бүгінгі таңда 3 электр турбиналар сатып алынған. Қазіргі таңда жер учаскесі дайындалып, сол жерде 3 құрылғы биылғы жылы орнатылады. Келесі жылы бұйырса 20 құрылғы тағы да қосымша қолданылады. Келесі жылдары енді жүзеге осы қалған екі жоба жүзеге асырылғаннан кейін өздеріңіз енді санасаңыздар 500-600 миллион төңірегінде салық түсетін болатын. Және де әрбіреуінде, әрбір жобада 20-ға жуық тұрақты жұмыс орындары ашылады. Жергілікті адамдар. На объекте у нас построено 17 ветрогенераторов. Станцияда 17 электр турбиналар орналасқан, мұнда 19 адам жұмыс істейді. Өндірілген электр республиканың қай аймағына болсын қол жетімді. Алдағы уақытта жел электр станциясының қуаттылығын арттыруды көздеп отырмыз. Таяу жылдары Торғай ауылында тағы бір қуатты станцияны тұрғызу қолға алынбақ. Ол үшін инвесторларды тартуға көңіл бөлініп отыр. Бүгінгі таңда Ақмола облысында 5 жел электр станциясы жұмыс істеп тұр. Жансұлу Жиенқұл, Медет Қайыркенов, Фархат Исмағамбетов, Көкше ақпарат.